Арыс қаласы бойынша мемлекеттік кірістер 65 миллион теңгеге орындалмаған. Оған Қазақстан темір жол мекемелерінің біріктірілуі себеп. Нәтижесінде жергілікті бюджеттің өсімі азайған. Ал қосымша кіріс көздерінен 84 миллион теңге табыс түссе, уәкілетті органдармен бірлесіп жеке тұлғалардың мүлік, жер, көлік салықтарын түгендеу нәтижесінде бюджетке қосымша 24 миллион теңге қаржы түсіпті. Ал Арыс өзенінің жағалауында жұмысы қызғыз қайнаған заңсыз жер қойнауын пайдаланушылармен күрес қарқын алыпты. Түсіріліп отқан салттары бұл жерде тек қана бізге Арыс қаласында 10 шақты мекеме бар. Бір мекемені өткенде өздеріңіз білесіздер, ешқандай келісім шарт істеп отқан кезде біздің экономикалық қызметтерге бірлесіп тексеріп, олар алып жастап, ол бойынша іс қозғалды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Ал қалған мекемелердің барлығы бізде тек жерді арендаға алған, жалға алған. Тек бізге жалға төлейді болды. Қалғандардың бәрі осы қалада тіркелген салық төлеушілер. Облыс орталығына айналған Түркістан қаласында ағымдағы жарты жылда 2 миллиард 963 миллион теңге табыс түскен. Нақтырағы мүліктік табыс 3,6 миллион, жылжымайтын мүлікті түгенде 18 миллион теңгені құраған. Ал өндіру жұмыстардың нәтижесінде 11 миллион теңге салық түсіпті. Осы 6 айлықта шағын және орта бизнестен 696 миллион 700 теңге түскен. Былтырғы жылдың 6 айымен салыстырғанда 80 миллион теңгеге орта және шағын бизнесінен түсімінен артық түсіп, өсу қарқын 113%-ға қамтамасыз етілген. Айта кетейік, өткен жылмен салыстырғанда Түркістанда шағын және орта бизнес өкілдерінің саны артқан. Алайда жыл басынан бері 5 кәсіпкерлік нысан банкротқа ұшырап жұмысын тоқтатыпты. Жұлдыз Жасұзақ, Руслан Насиров, Нар Ньюс.